Сәлем достар, сіздермен бірге эфирде жастара, әдеттегідей мен Жамал және Арайлым. В прошлом выпуске проекта «Жастара» мы побывали на хоккей, наблюдали за зрелищной игрой между командами Virtus и Бибарас. Сегодняшний выпуск также недалек от спорта. Онда біз жұмбақтап көрек, бұл командалық спорт түрі көбіне спортшылардың бойы ұзын болып келеді. Және 1894 жылға дейін бұл ойынды футбол добымен ойнаған екен. Және спорттың атауы корзина доп деген сөздерден құралған. А еще с 1936 года он входит в программу Олимпийских игр. Регулярные матчи проводятся как среди мужчин, так и среди женщин. Да-да, вы угадали, это баскетбол. Бүгінгі жастар бағдарламасы осы баскетбол спорт түріне арналады. Атырау жастарының баскетболға қызығушылығы қандай? Бүгінгі жастараптан көріңіздер! Баскетбол один из самых популярных видов спорта в мире. Сегодня по всей стране его играют более 400 тысяч человек. По статистике все больше и больше людей увлекаются баскетболом. Пожалуй, наши атырауцы тоже не исключение. Доказательством тому является команда «Барсы Атырау». Мен тоқтай келсемін, Атырау барыстары үнемі үздіктердің қатарынан көрініп келеді. Қазіргі таңда Атырауда ерлер мен әйелдер арасында баскетболдан Қазақстан чемпионатының 32-ші чемпионаттың 4-ші туры өткізілуде. Мұнда ерлер командасы арасынан 7, ал әйелдерден 8 команда қатысуда. От Атырауской области выступают команды «Барсы Атырау-2», в составе которых исключительно мужчины, и они не раз занимали призовые места. Есть команда «Барсы Атырау», в составе которых исключительно женщины, и они сегодня выступают во второй раз. Так что давайте пожелаем удачи нашим спортсменам. Сәлден соң баскетбол ойыны басталады. Дәл қазір менің қасында Тұран баскетбол клубының бас бапкері Юнус Маратұлы. Атырау еліне қош келдіңіздер. Командаңыз туралы таныстырып өтсеңіз. У нас достаточно молодая команда. Мы дебютанты в этом году и участвуем первый год в высшей лиге. Пока мы закрепились в позициях лидеров в верхней таблице. Надеемся, удачно закончить сезон. Түркістан елінде баскетбол қалай дамыған? У нас молодая область. Недавно образовалась Туркестанская область. Пока все движется к лучшему. Много команд, много перспективной молодежи в области, которая развивается, помогает. Очень много стало команд. Я думаю, что неплохо в целом. Атыраудың жастары қандай? У Атырау созданы очень хорошие условия, как вы видите, хороший зал, клуб, молодежь. Я думаю, что мы будем тоже к этому стремиться со временем. Жастардың баскетболға қызығушылығы қандай? Развитие идет, в каждой области есть команда, проводятся детские чемпионаты, хорошая популяризация баскетбола идет. Много детей занимается в школах, детско-юношеских школах, потом переходит во взрослую команду. Бүгінгі жарыстан не күтесіз? В первой встрече с хозяевами у нас не совсем получилась игра. Немного подвела статистика. Сегодня надеемся исправиться и играть на победу. Ендеше сіздерге сәттілік. Баскетбол ойыны 4 кезеңнен тұрады. Қазір 2 кезең аяқталды. Есеп 41-34. Атырау барыстары алда келе жатыр. Алда әлі 2 кезең бар. Есеп мүмкін өзгеріп қалар. Бірге көрейік.
начинается четвертый период игры со счетом 58-49 в пользу команды Барсы Атырау. Давайте воспользуемся моментом и узнаем мнение наших болельщиков. Привет! Как давно ты посещаешь матчи Барсы Атырау? Я посещаю матчи Барса Атырау с 2015 года. Я посещаю его с сестрой, либо с мамой, либо с папой. Но больше я посещаю его один. Как ты оцениваешь сегодняшнюю игру и кто тебе импонирует из команды? Я оцениваю игру на 100 баллов, потому что моя энергия просто зашкаливает, мои эмоции. И сейчас моя команда, любимая команда, забивает очередные 3 очка в кольцо противников и забивает данки. Кто тебе больше всего импонирует? Мне нравится Марат Абад и Алишер Мухамедов. Мне нравится баскетбол тем, что он придает насыщенные эмоции и чувства сплоченности команды и всего прочего. А с кем ты приходишь? Я с друзьями, с родителями бываю. У меня тут больше друзей. Как ты оцениваешь вообще сегодняшнюю игру? Игру оцениваю она очень хорошая, она придает больше эмоций, даже есть над кем поболеть, потому что тут все мои друзья. Хорошим игроком я считаю Арсеном, Алишером, тут все можно считать. Баскетбол негізі өзі командный ойын, маған ұнайтыны команда бір-бірін түсініп, қыздар бір-бірімен ойнауы. Мен Тұран командасының игрок боламын өзім. Қыздар женский национальный лигада. Ойынның аяқталуына санаулы минуттар қалды. Жанкүйерлер де үлкен толқыныспен қарап отыр. Қазір сұрап көрейік, көңіл-күйлері қалай екен? Сәлеметсіз бе? Қашаннан бастап баскетболдың жанкүйерісіз? Осы Барса Атырау ашылғанда негізі келгеніме 4 жыл болды. Осы 4 жыл келгеннен күннен бастап жанкүйермін. Бүгінгі ойын қалай болып жатыр? Бүгінгі ойын тартысты, күшті, ұнады. Жақсы. Кімнің ойыны ұнап жатыр? 27 номер Барса Атырауда Болатбек дейтін баланың, 27 номер Алишер. Баскетбол ойыны қалай болып жатыр бүгінгі? Көңіліңізден шығып жатыр ма? Кімнің жанкүйерісіз? Я ұнап жатыр. Негізі біз Тұранға жанкүйер болып келдік, бірақ Атырауда тоже балдардың ойыны ұнап жатыр негізі. Бүгінгі ойында кім ойыншының ойыны сіздің көңіліңізден шығып жатыр? Кімнің фанатысыз? Қай команда? Сіз айтсаңызшы, қай команда? Қай команда? Енді сіз өзіңіз Түркістаннан келдіңіз, бірақ Атыраудың да ойыны ұнап жатыр. Тұраннан 21 Бекзоттікі, ал Атыраудан Алишер, Айболат, Арсен, сосын 27. Білеймін. Енді баскетболдан жалпы Қазақстанның болашағын қалай елестетесіз? Жастардың? Негізі балдардікі жақсы деп ойлаймын. Қыздардікіне қарағанда балдар күштірек. В целом команда Барса Атырау была создана в 2003 году. Главными тренерами команды являются Олег Ацепетров и Филипп Йович. Рядом со мной сейчас Олег Ацепетров. Олег, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, растет ли интерес среди молодежи к баскетболу? В Атырау или вообще в Казахстане? Давайте все-таки в Атырау. В Атырау он и всегда исторически на высоком уровне, потому что клубу Барса Атырау 20 лет уже. И я работаю здесь уже 2-й сезон, и в прошлом сезоне, и в этом сезоне. На играх первой команды национальной мужской лиги всегда полные трибуны. А на играх команды высшей лиги, вот мы сейчас проводили тур, достаточно большое количество болельщиков. Сейчас будет женский тур национальной лиги, тоже будут болельщики. Также в Барсах Атырау есть детская академия, очень много детей занимается в детских группах. А какое будущее у баскетбола вообще в Казахстане? Как вы оцениваете? Есть ли, например, будущее через 10 лет, 20 лет? Мне тяжело судить, потому что я всего 2 сезона здесь работаю.
Но то, что я успел увидеть, ну, безусловно, проводятся чемпионаты по всем детским возрастам, и очень много команд участвует. 2 мужские лиги, 2 женские лиги. Да, безусловно, будущее есть, но мы все понимаем, что оно зависит исключительно от того, как мы будем сами работать. Вот. А в чем особенность баскетбола вообще? Ну, я всегда говорю, что если мы берем, например, детский баскетбол, то это вообще самая развивающая спортивная игра, которая максимально всестороннее развитие дает для ребенка. Вот. Поэтому я думаю, что это, наверное, как виды спорта, баскетбол – это главная особенность баскетбола. Олег, спасибо вам огромное за интервью. Желаю удачи вашей команде. Да, спасибо большое. Міне қасқағым сәтте 4 кезеңде өте шықты. Бүгін Барысы 2 Атырау командасы жеңіске жетті. Ойын қалай өтті? Ойыншының өзінен сұрап көрейік. Қалай баға бересіз? Көңіліңізден шықты ма? Өз бабыңызда болдыңыз ба бүгін? Ja, ойын біз ойлағандай өтті. Осы ойынға жаздан бастап дайындалдық, осы турларға. В принципе, ойдағыдай өтті барлық. Қарсы команда Түркістаннан келген Тұран командасы. Ойын қалай болды? Олардың ойыншыларын қалай бағалайсыз? Ja, ойыншылар өте тамаша дайындалған. Оларды біз разбирать еттік осы турдың алдында. Яғни зерттедіңіздер? Ja, зерттедік. Барлығы жақсы формада дайындалып келген. Спорт түрі өте көп, бірақ неге сіздің таңдауыңыз баскетбол болды? Баскетбол сіздің өміріңізді қалай өзгертті? Школ кезінен бастап баскетбол ойнадым деп айтсам болады, 6-шы класстан бастап. Осы спорт түрі жүрегіме жақын болып шықты. Енді өзіңіздің осы баскетболдағы позиция болады, мысалы шабуылшы, я болмаса қорғаушы деген сияқты. Сіздің позицияңыз қандай болды? Менің позициям қорғаушы. Сол позицияны жақсы ойнаймын деп ойлаймын, өз басым. Кейде болады ғой, спортшылар деген баскетболмен айналысады да, бір хобби ретінде көреді, кейін болашақта бір бұл үлкен спорт түріне айналмауы мүмкін, я, оның өмірінде. Сіз өзіңіз қалай елестетесіз? Ja, ол деген бірінші очередь тренерға байланысты деп ойлаймын. Если тренер қалай ол спорт түрін әкеледі балаға, солай кетеді деп ойлаймын. Бұл командалық спорт түрі, баскетболда жалғыз өзіңіз енді ойнамайсыз, бір-бірлеріңізге мана допты бересіздер. Басқа ойыншылардың да ойыны өте маңызды. Сіздің ойыңыз бұл тұрғыда? Ja, әрине, орысша сөз ғой. Один в поле не воин деген. Сол бірінші очередь игрок жеңіске жетпейді, команда жеңіске жетеді. Барлығы атсалысу керек ойын өту үшін. Команданың ойыны көңіліңізден шықты ғой? Ja, әрине шықты. Барлығы 100% ойынға салынды деп ойлаймын. Рахмет сіздерге, сәттілік. Сіздерге де рахмет. Итак, друзья, в эфире программа «Шастарап». Рядом со мной игрок команды «Туран» Бекзат. Бекзат, здравствуйте. Расскажите, как прошла сегодняшняя игра? Бүгін ойын өте қызық болды. В принципе, справились, но проиграли. В конце не хватило чуть-чуть победу. Старались побольше. Все установки выполняли тренера. Сколько времени у вас ушло на подготовку к чемпионату? Чемпионату у нас каждый день тренировки. У нас отдыха не будет. Только перед Новым годом отдыхали, все. И подготовились. Бекзат, скажите, пожалуйста, что для вас баскетбол? Баскетбол – это часть моей жизни. И уже занимаюсь больше 8-9 лет. Баскетболом уже каждый день, каждый лет, каждый год уже занимаюсь. Бекзат, спасибо вам огромное за интервью. Желаю удачи команде «Туран».
Жігіттер арасындағы баскетбол өте қызықты, эмоцияға толы болды. Жалпы баскетбол бізге не береді? Командамен жұмыс істеуге, шапшаңдыққа және тез шешім қабылдауға үйретеді. Баскетбол – популярный вид спорта не только среди мужчин, им также увлекаются и девушки. Біздің атыраулық баскетбол қыздар командасы да жақсы жетістіктерге жетіп келеді. Мәселен, осы маусымда Атырау облысының баскетбол қыздар командасы Атырау облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасынан қаржылай қолдау тапты. Всего в команде 12 игроков, среди них 3 легионера, которые прибыли из США и Латвии. Ендеше, қыздар қалай ойнайды екен? Бірге көрейік. Здравствуйте. Команда «Барсы Атырау» играет во второй раз. А какие у вас вообще в целом ожидания от команды в дальнейшем? Совсем недавно в спорте это очень мало появилось в системе клуба и женская команда. Какие у вас ожидания? Это тоже событие. Но, знаете, настроения такие рабочие, хочется что-то сделать для клуба, для города, теперь уже для женской команды, структуры клуба. Конечно, все сразу не дается. Ищем пути, и клуб ищет пути, чтобы усилиться. Есть пополнение в составе, и американские игроки есть. Но знаете, это легионеры для того, чтобы помочь. А в целом, я как понял бы, развитие пирамиды и так далее, нужно смотреть на будущее, на перспективу, на местных девушек, которые здесь есть и помоложе возраста, и в будущем пополнят ряды, я не сомневаюсь, главной команды. Какая работа проводится для привлечения спортсменов в команду? Ну, тут больше надо, наверное, спросить у руководства клуба. Конечно, вы правильно спрашиваете, чтобы кого-то пригласить, нужно как-то привлечь-то. Я думаю, в клубе на сегодняшний день созданы все условия, как для развития мужской команды со своей пирамидой, с молодежкой, так и для женской, так и для молодежи. Желаем вам удачи, процветания в вашей команде, только победы. Спасибо. Баскетболды ерекше жақсы көріп, осы спорт түрімен 3 жылдан бері айналысып жүрген спортшы қыздарымыздың бірі ол Әсел. Әсел, баскетболға қалай келдіңіз? Неге бұл спорт түрін таңдадыңыз? Жалпы бұл спортқа мен ең бірінші тренер арқылы келдім. Волейбол ойнап жүрген кезімде шақырған. Солай волейбол тастап баскетболға көштім. Солай 3 жылдан бері ойнап келе жатырмын. Яғни сіздің волейболдан да тәжірибеңіз бар, бірақ таңдауыңыз баскетбол болды. Не себепті? Баскетбол сізге не береді? Баскетбол күш-қуат береді, өз-өзіме деген сенімділікті арттырады. Жоғары лигада қыздар командасы біздің атыраулық 2-ші рет ойнайын деп жатыр, я? Не күтесіздер, жалпы жеңістен үміттеріңіз бар ма? Не керек командалық ойында? Жалпы осы турда ең басты мақсатымыз жақсы ойнап шығу. Және де жеңіспен әрине, және де жаңа мақсаттарға жету.
Қыз баласына спортпен шұғылдану қиын деп жатады, иә? Өзіңізге қалай? Бұл қиын емес па? Неше сағатыңызды осы баскетболмен айналысуға арнайсыз? Жалпы қыз баласына қиын емес, тек таңертең және кешке. Кім қалайды, содан бір нәрсе шығады деп ойлаймын өзім. Рахмет сізге. Итак, друзья, с нами Катрина. Она приехала из Латвии и является легионером в команде Барсы Атырау. Катрина, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, с какого времени вы вообще в спорте? Я вообще в спорте уже 14 лет. Начала, когда мне было 6 лет, начала наступить в спорте. Помаленьку, и вот я здесь. А кто привел вас в спорт? Родители. Я сначала вообще хотела футбол или хоккей, но папа сказал, что футбол, конечно, нет, потому что девочка. Но тогда я выбрала баскетбол. А какими качествами необходимо обладать, чтобы играть в баскетбол? Ну, я думаю, что самое главное, это чтобы ты хотел что-то вообще в жизни. И главное тоже сила, потому что это сложно. И чтобы ты просто прошел тренировки с таким взглядом, как будто ты любишь это делать. Дисциплина. Да, это тоже самое главное. Если не будет дисциплины, тогда ничего не получится. Вам не сложно было адаптироваться в Казахстане, в целом в Атырау? Нет, я уже была. Мой первый год был в Литве, тоже из дома далеко. Ну, вообще нет. Я как будто уже как дома чувствуюсь. Это очень классно. Расскажите, пожалуйста, баскетбол – это командная игра. Что необходимо сделать в команде, чтобы дойти до победы? Ну, я думаю, что самое главное, чтобы была химия, и чтобы мы все были вместе, даже если не получится что-то. А что вам дает баскетбол? Это просто как это просто такой маленький часть сердца. Как мило! Катрина, желаю вам удачи, только победы, победы, еще раз победы. Рахмет. Достар, қандай да бір спортпен шұғылдану үшін міндетті түрде оны жақсы көру керек және әрине үздіксіз еңбектену қажет. Бүгінгі жастар апта біз баскетбол спорт түрімен таныстық және біраз ақпаратқа қанық болдық. Да, друзья, мы надеемся, что сегодняшний выпуск вам понравился. И мы верим, что юные баскетболисты покорят вершины не только Казахстана, но и всего мира. Уважаемые зрители, вот и подошел к концу очередной выпуск проекта Жастар. Оставляйте лайки, комментарии и подписывайтесь на наш канал. Жастар әрқашан биікте!